Бәріңе ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Диляр KZ. Достар, мен вообще түсінбеймін, соңғы кезде менде актив құлап баратыр. Сіздердің көмектеріңіз тиеді. Осы видеоны «Поделиться» кнопкасын басып, достарыңызбен бөлісіп, максималды түрде лайк басып кетейік. Ал бүгінгі видеода біз кереметтей скидка болып жатыр оружейный лутбокстар ашатын боламыз. Лайктарыңыз басып, арнаға тіркеліп, бір комментарий жазып кетіңіздер. Ал мен көп созбай, өз видеоролигімді бастаймын. Так, достар, біз бірінші пополнениемізді алып алайық. Бізде үш инкубатордың купонымен и тағы осындай бір керемет эмоцияны береді екен. Так, енді біз коллекцияға кіріп, сол эмоцияларымызды тағып алайық. Ема, мына эмоция дейтін вообще топ қой. Бар нәрсемізбен сендерге мақтанып алайын. Енді осындай керемет эмоция екен. Қазір біз лутбокстарды аламыз. Так, маған бірінші көзге түсетін АК Дракон, максималды, оны аламыз. Бізге шайни предлагать етіп отыр. Так, тағы бізге механический МП-40, оны да максимально алайық. Так, енді бізге керегі земляная МК, земляной, бес штук алайық, 40 алмас қалып қалсын. Так, енді болды, бізге басқа ешнәрсе керек емес. Так, біз бірінші земляной МК ашайық. Бір ашамыз и смайлың тактикасымен төртеуін бір-ақ ашамыз. Енді бізге навсегда түссе екен. Жоқ, түспеді навсегда. Гарена өзінің қылығын жасап жатыр. МП 40 бір рет, бәрін бір рет ашып шығамыз. 24 сағатқа, 7 күнге граник. Осы граник түспей қойса. 24 сағат граник, тағы да граник. Давай, Гарена, бер. 24 сағат граник, 24 сағат граник. Давайте төртеуін сразу. Давай, Гарена. Блин, үш граник и 7 күнге МП 40. Так, АК Дракон тағы біреу, 7 күн, 3 күн, 24 сағат. Давай, берші, Гарена, пожалуйста. Тағы төртеу қалды. Мә саған, еш нәрсе бермеді бізге Гарена. Гарена, бетіңе айтайын, жмот екенсің. Еш нәрсе. Қанша рет осы АК Дракон түсірдім, ебой. Так, мынаны бір рет айландырайық. АК, бұл АК менде бар ғой. Ішім жанып отыр, 500 алмас кетіп қалды. Давай, давай, чертеж, чертеж. Блин, Скар Купидон, Скар Купидон, 24 сағат. Енді не дейміз біз? Еш нәрсе бермейді. Давайте, Скар Купидон. Ой, блин, Гарена таза жмот екен, маған еш нәрсе берген жоқ. МК 16 күнге болады ойнауға, АК 31 күнге, бір айға, хорош, жақсы екен. Скар Купидон бір күнге, жаман емес. Механический МП 40 8 күнге, постоянно солай түседі. Гарена жмот екен. Қанша рет аштым осы АК Дракон мен МП 40 механический, бір рет те түспеді. Мына граник дейтін 14 күнге түсіпті. Граник түспей қойса десем, граник түсіп алады Гарена. Ема, не деймін? Мына енді топ эмоция. Осы эмоцияны алдым деп мақтанып жүреміз, енді қайтеміз басқа? Иә, достар, осымен біздің видеомыз аяғына жетті. Еш нәрсе түсіре алған жоқпыз, контент болмай қалды. Енді мен сіздерге не видео түсірейін, комментарийға жазып кетіңіздер. И осы жерге соңына дейін көрген адам болса, «Мен топпын» деп жазып кетіңіздер. Көрейік, қанша адам бізді соңына дейін көреді. Достарыңызды арнаға шақырыңыздар, тіркелсін, лайк басыңыздар. Сіздерге, сіздердің жақындарыңызға денсаулық пен бақыт. Бәріңе давайте, сау болыңыз.